Ел астанасында тұрып жатса да, тонна-тонна көмір алып, пеш жағудан шаршаған нұрсұлтандықтарға биыл газ тартып, өмірлері жеңілдетілген еді. Алайда астаналықтардың бұл қуанышы көпке созылмады. Нұрсұлтанда бүгін қыстың алғашында аязында газ құбыры қатып, жеке меншік тұрғын үйде тұратындар жылусыз қалды. Тұрғындар осымен екінші рет газ қатып жатқанын айтып шағымданды. Ал әкімдік өкілдері газ құбырындағы жөндеу жұмыстары аяқталғанша әр үйге бір қаптан көмір таратып жатыр. Бұл мәселені толықтай шешеме? Толығырақ елордалық тілшіміз Әселім Қалкен баяндайды. Астаналықтардың газ келді деп қуанған қуанышы көпке созылған жоқ. Қыстың алғашқы аязында газ қатып, тұрғындар жылусыз қалып, әбігерге түсіп жатыр. Сарарқа газ құбырын тарту жобасы аясында елорданы газдандыру жұмысының нәтижесі осындай болып тұр. Нұрсұлтан қаласының Сарарқа ауданына қарасты Көктал екі кентінің тұрғындары бір тәулік бойы жылусыз қалды. Кешеден бері апатты қызметке хабарласып көмек сұраған халыққа әкімдік өкілдері журналистермен бірге жетті. Қыс енді басталды. 20 градустық аяздың өзінде газ қатып қалып жатыр. Тұрғындар болса газға сеніп көмір сатып алмаған. Балашаға қариялар суық үйде дірдектеп отыр. Бір өкініштісі газ осымен екінші рет қатып қалды. Ол кезде әкімдік өкілдері бұл газ құбырын тартқан кезде бастапқыда болатын қалыпты құбылыс деген еді. Алайда құбылыс тағы да қайталанды. 40 градус, 40-тан аса градус болады. Барабалауында не боламыз? Біз енді көмір алған жоқпыз. Кішкене ғана бір жарты тонна бір сондай 200-300 килограмм көмірді алдық. Өздерді айтқан жанып тұрса бұл көмір керек жоқ, іштеме керек жоқ деп сөйледі. Оған енді құдайдай сендік. Енді мынау результаты мынау. Көмір алған жоқпыз, ағаш алған жоқпыз. Газға сеніп отырғанбыз, ана күні бір рет кеткен, мынау екінші рет. Бұл масқара ғой, 20 градусты мынандай болды. Ертең 40 градус болғанда не болады? Дұрыс орнатпаған, дұрыс өткізбеген, терең қазбаған, мынау астында тұрып 60 сантиметр ме сондай ақ? Ол ертең тоң барады, бұл қатып қалады. Мына газды жүріп тұрсың, мына бірдеңе болмайды. Не істеу керек? Мынау болмас, мынау қайталанбас, мынау шыға басталып отыр. Ал қыс алды, декабрь. Январь, февраль. Ертең 40 градус аяз болады. Не болады ол? Қатып өлемді. Не үй бұзылады. Не түгел паровой қатады. Бір айта кететіні, әкімдіктің газ құбырын тарту жобасы тұрғындардың қалтасына салмақ салды. Үйінің жанына келіп тұрған газды кіргізіп алуға қажетті жабдықтар сатып алып, орнату үшін миллион теңгеден артық қаражат жұмсаған. Тұрғындардың ішінде газ өткізу үшін несие алғандар да бар. Бағасына нүгіні договормен 34 теңге деген. Қазір көтерді 38-9 бағасы. Не үшін көтеріп отыр? Вот. Біз 1,5 миллион кетті соған. Осы газды істеген не 1,5 миллион кетті. Былтыр істедік. Қосылдық март айында. Мәлім болғандай, әзірге табиғи отын жекешелеген тұтынушыларға ғана жеткізілгендіктен конденсаттың пайда болуына әкеп соғып отыр. Егер жаппай газ пайдаланылса, мұндай жағдай орын алмайды. Газ қатпайды, қатып қалып жатқанда сол конденсат дейді аудан әкімінің орынбасары. Әкімдік газды қосу жұмысы аяқталғанша әр үйге бір қап көмірден таратып бермекші. Происходит закупорка существующих инженерных сетей газопровода. Инженерлік желі бойынша газ құбыры бітеліп қалған. Дымқылданғанда қысым төмендейді, сосын бітеледі. Сол себепті абоненттер газсыз қалып отыр. Біз апатты жағдайды жою үшін бригада санын арттырдық. Мамандырылған техниканы көбейттік. Газ қосылғанша тұрғындарға әр үйге бір қап Шұбаркөл көмірінен таратып береміз. Әзірге тек Сарыарқа ауданы бойынша 900 үйге газ тартылған. 12 мыңнан аса абонентке газ жеткізу жоспары бар. Бірақ елорда жұрты газдың рахатын емес, бейнетін көріп отыр. Әрине, халыққа көмір жағып бейнеттенгенше газды қосып қойып отырған жақсы ғой. Көмір жоқ, газымыз бар деп мақтанып жұртқа, мен кнопка басамын деп сөйтіп жүрген міне. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан.